Ал Ақмола облысында көктайғақ салдарынан екі бірдей жолаушы автобусы жолдан ұшып кетті. Оқиға Зеренді ауылының маңында болған. Бірінші болып Көкшетаудан келе жатқан Вольво жолдан шыққан. Оның жанынан өтіп бара жатқан атбасарлық автобустың жүргізушісі көмектесуге бел болады. Алайда өзі де тоқтай алмай жолдан тайып кеткен. Құтқарушылар бірінші автобусты жылдам шығарғанмен екіншісін омбы қардан алып шығуға 5 сағаттан астам уақыт жұмсапты. Оған тіпті КамАЗ-дың да күші жетпеген. На трассе Көкшетау Атбасар бағытындағы тасжолда қатты боран мен көктайғақ салдарынан рейстік автобус жолдан шығып кетті. Көлікте 7 адам болған. Олардың барлығы жолай кезіккен автокөліктермен Көкшетауға жеткізілді. Өз көліктерімізбен КамАЗбен шығаруға тырысып ек, шығара алмадық. Сондықтан қосымша Кировец техникасын шақыруға тура келді.